Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, жетсу телеарнасын эфирінде елделен еткізген оқиғалардың мән-жайын жеткізетін полиция қызметі хабары. Департаментінің арнайы студиясында хабарды жүргізіп тұрған Серік Упиев. Бүгін көретіндеріңіз. Жол қозғалысының қауіпсіздігі үшін полицейлер арнайы рейд жүргізді. Жігіт болсаң шоқ бол, шоқ болмасаң жоқ бол. Талдықорғанда интимді қызмет көрсететін жеңіл жүріске салынған еркек ұсталды. Алматы облысында азаматтығы жоқ және кеңес одағы төлқұжаттары бар адамдарға құжат беру бойынша іс-шара жалғасуда. Бүгінгі таңда Қазақстан Республикасы көші-қон қызметі комитеті мен адам құқықтары және заңдылықты сақтау жөніндегі Қазақстандағы халықаралық бюро өкілдері бірлесіп, жеке басын куәландыратын құжаттарында проблемалары бар қазақстандықтарға көмек көрсетуде. Осы жылдың өзінде Алматы облысы бойынша 400 адам өтініш білдіріп, Қазақстан Республикасының азаматтары екені танылған. Елімізде тұрақты тұруға рұқсат алу үшін 3157 шетелдік өтініш білдірген. 254 азамат азаматтық жоқ тұлғаның куәлігін алуға жүгінді. Талдықорғанға өңірдегі атқарылып жатқан жұмыспен танысу үшін Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі көші-қон қызметі комитетінің төрағасының орынбасары Сабыржан Сейітжанов келді. Негізі бұл құжаттандыру мәселесі ол жаңа көші-қон қызметкерлерінің қарамағында. Бірақтан егерде мысалы өздерін жаңа участковый жергілікті полиция жаңа қызметкерлерге барса да, оған жаңа бұлар тиісті бағытты жібереді, жаңа құжаттарын бәрін түсіндіріп жұмыстарын жүргізеді, айтады. Бұлар көмектеседі. Немесе кейбір жаңа адамдар бар, енді оның жасыратын несі бар, бірлер қорқады. Егер ойлайды, ойбай қазір айыппұл салады, немесе қамап қояды ма деп жаңа сондай несі бар. Сол себептен жаңа біздің мынау осы азаматтық жаңа заңгерлер бар, мынау адамдардың жаңа құқықтарын жаңа қорғау жөнінде жаңа бюросы бар. Солардың жаңа көмегімен жаңа соларға жүгінсе де болады. Осы бағыттағы жұмысты адам құқықтары жөніндегі халықаралық бюроның өкілдері де қадағалап отырады. Олар кейде белгілі бір проблемалық мәселені шешу үшін жағдайға араласады. Полиция қызметіндегі қанатты көліктер. Браконьер жедел алдын алу іс-шарасы барысында Алматы облысының полицейлері тікұшақтың көмегімен су айдындарындағы бірқатар құқық бұзушылықтарды анықтады. Табиғат қорғау полицейлері облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аймақтық инспекциясымен бірлесе отырып, табиғат қорғау заңнамасы талаптарының сақталуына бақылау жүргізуде. Балқаш, Алакөл және Қапшағай сынды ірі су қоймаларында заңсыз балық аулауды болдырмау және заң бұзушылықтарды анықтау мақсатында тікұшақ көмегімен әуеден бақылау іске асырылуда. Алакөл және Сасықкөл көлдерінің үстінен тікұшақпен бақылау іске асырылды. Рейд барысында 12 құқық бұзушылық анықталды. Бүгін 15-ке шақырымға жуық заңмен тыйым салынған синтетикалық аулар тәркіленіп жойылды. Өйткені бұл аулар суда да, құрғақта да шірмейді және балықтар мен жануарларға зардап әкеледі. Сондықтан оны тек өрттеп жою қажет. Облыс аумағында браконьер жедел алдын алу іс-шарасы 12 қазанға басталып, бір ай көлемде өтеді. 3 күн ішінде 60-ға жуық құқық бұзушылық анықталды. Естеріңізге сала кетейін, табиғат қорғаушылар облыстағы барлық ірі көлдер мен өзендерді және заңсыз аңшылық жасалатын аумақтарды әуеден бақылауды ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Әуеден бақылау заң бұзушылықты жылдам анықтауға мүмкіндік береді және тосыннан келген тәртіп сақшыларынан браконьерлер бой тасалап үлгермейтіні анық. Жол үстіндегі салғырттық, қауіпсіздік шараларын сақтамау және жоғары жылдамдық. Осы және өзге де жайттар тұтас елдің проблемасына айналған жол көлігі оқиғасына әкеп соғуда. Жыл сайын жол үстінде жүздеген тіпті мыңдаған отандастарымыз қаза табуда. Көлік ішіндегі жолаушы да, көлік қаққан жаяу жүргінші де бақилық болуда. Жақында лада көлігі кісі қағып, оқиға орнынан қашып кеткені әшкереленді. Оқиға шамамен 23 сағат 40 минутта Алматы Өскемен автожолының 231-ші шақырымында орын алған. Белгісіз автокөлік Кербұлақ ауданының 41 жастағы тұрғынын қағып тоқтамастан із суытқан. Көлік апаты нәтижесінде зардап шегуші оқиға орнында есін жимастан қайтыс болды. Аудандық криминалдық полиция бөлімшесінің қызметкерлері адам қаққан көліктің сынық бөлшектерін жинап, күдіктіні жедел анықтап, Алматы қаласынан ұстады. Іс бойынша қажетті сараптамалар тағайындалды. Автокөлік сот шешіміне дейін арнайы тұраққа тоғытылды. В ходе проведения комплекса оперативно-розыскных мероприятий
Ағымдағы жылдың 10 қазанында белгісіз көліктің адам қағып кеткені туралы хабар түсті. Жол көлік оқиғасы барысында зардап шегуші тіл тартпай кеткен. Жедел іздестіру шаралары барысында Алматы қаласы аудандарының бірінде қылмысқа қатысы бар көлік анықталып, көп ұзамай оның жүргізушісі де ұсталды. Тергеу барысында жүргізуші қылмысын бірден мойындады. Қазіргі уақытта бірқатар сараптамалар тағайындалды. Сотқа дейінгі тергеу амалдары одан әрі жалғасуда. Алматыға кетіп бара жатып, жолда адамға кеттім. Сонымен тоқтамай бір километрдей жүріп бардым да содан қорыққанмын. Содан ары қарай тоқтағым келген жоқ. Кетіп қалдым. Біз істеген күнәмді мойындаймын. Толығымен өкінемін. Бұл күндері патрульдік полиция ротасы қызметкерлерінің назары Талдықорған қаласының кіреберісіндегі Алматы-Өскемен автожолына аударылды. Өйткені талдау нәтижесінде осы аумақта жол тәртібін сақтамаған жаяу жүргіншілер көлік астына түсіп, жүргізушілер жол қозғалыс ережесін өрескел бұзады екен. Жыл басынан бері осы аумақта 7 жаяу жүргіншіні көлік қағып, оның 4-еуі қайтыс болған. За период 2020 года 2020 жылы патрульдік полиция ротасы қызмет атқаратын аумақта 87 жол көлік оқиғасы тіркелді. Жол апаты салдарынан 23 адам қайтыс болып, 130 адам әртүрлі дене жарақатын алды. Осы уақыт аралығында жаяу жүргіншіні көлік қағудың 18 дерегі тіркелді. Нәтижесінде 8 адам қаза болып, 11 адам дене жарақатын алды. Талдау барысында жаяу жүргіншілер зардап шеккен көлік оқиғаларының басым бөлігі Алматы-Өскемен автожолының облыс орталығы маңында орын алған анықталды. Бұл жерлерде 7 көлік оқиғасы болып, 3 адам өлді, және 4 адам зардап шекті. Көлік апаттарының басты себебі жүргізушілердің салғырттығы мен жылдам жүруі, сондай-ақ жаяу жүргіншілердің жолдан кез келген жерден өтіп, қауіпсіздік талаптарын сақтамауы. Құрметті тұрғындар мен жүргізушілер, жол жүру ережелерін қатаң сақтауды сұраймыз. Сонымен қатар тұраққа қою тәртібін, белгілер мен жол белгілерін сақтау, жол қиылыстары мен жаяу жүргіншілер өткеліне тәртіп сақшыларының бақылауы күшейтілді. Аталған құқық бұзушылық түрлері бойынша патрульдік полиция қызметкерлері 300-ден астам әкімшілік хаттама толтырды. Талдықорған қаласына кіреберісте бір күн ішінде 40-қа жуық жүргізуші әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Облыс орталығында жол қозғалысы ережелерін бұзудың ең көп таралған түрі көліктерді белгіленбеген жерлерде. Қалай болса солай қоя салу екен. Осыған орай, қалалық полиция басқармасына көптеген хаттар да түсуде. Күн сайын көлік иелерінің өз темір тұлпарларын белгіленбеген жерге тұраққа қоя салатынын көріп жүрміз. Бір қызым бір қызымнан сорақы болды деген мәтел бар. Кейбір жүргізуші көліктерін жол үстіне тоқтатып, жолдағы қозғалысты толығымен тоқтап қалуына себеп болады. Ол ең алдымен жүргізушілердің тәртіпсіздігінен болса, екінші облыс орталығы көшелерінің мұндай көлік ағынына есептелмегеніне байланысты туындап отыр. Бүгінгі таңда көліктер саны 100-ден 1000-нан асады. Уважаемые жители и гости города, водители, соңғы кезде қала тұрғындары тарапынан қала орталығында, яғни базар және ірі сауда үйлері орналасқан маңда көліктерді қалай болса солай қою салу проблемасы бойынша көп хабарласады. Осыған орай кең ауқымды іс-шара жүргіздік. Оның нәтижесінде жол жүру ережесін бұзудың 63 дерегі анықталды. Бұл рейд тұрақты түрде жүргізілетін болады. Құқық бұзушыларға әкімшілік сипаттағы жазалау шаралары қабылданады. Сонымен қатар, көлікті тұраққа қою тәртібі сақталмаған және көлік иесі болмаған жағдайда көлікті мемлекеттік тіркеу нөмірі тәркіленетінін хабарлаймын. Осыған орай, сіздерден жол жүру ережесін қатаң сақтауларыңызды және көліктеріңізді арнайы белгіленген орындарға қоюларыңызды сұраймын. Алматы облысының полицейлері аса ірі мал ұрлығын әшкереледі. Ағымдағы жылдың 9 қазанында Жамбыл ауданы полиция бөліміне Кеңсай ауылының 76 жастағы тұрғыны хабарласып, қазан айының 2-сінен 3-іне қараған түні жайылымда жүрген 17 жылқысының қолды болғаны туралы арызданған. Барымташылар мал иесіне жалпы сомасы 12 миллион теңге материалдық шығын әкелген. Қылмысты ашуға бағытталған кең ауқымды жедел іздестіру шаралары барысында көрші Жамбыл облысы Тараз қаласының мал базарында қолды болған жылқының 11-і табылып тәркіленді. Полицейлер одан әрі іздестіруді жалғастырып, Түркістан облысы Сайрам ауданының Арыс ауылынан жәбірленушіге тиесілі тағы 2 жылқыны тапты. Іздеу басталғаннан кейінгі 2-ші күні полиция қызметкерлері қылмысқа қатысы бар деген күдікпен Жамбыл ауданының Қарагестек ауылында тұратын Қытай Халық Республикасында туған 37 жастағы азаматты таудан ұстады. Бұл тартпа сайғақтардан кейін күдікті 17 жылқыны ұрлағанын мойындады.
Мұхтар Шаханов бабалардың батасын. Перзент болсаң, бедері жоқ, көктайғақ, тұра алмасаң, болат сенсер пішінде. Бөркің ұшсын, доптай боп, басын кетсін, сол бөркінің ішінде деп жеткізген. Адамның азғаны ма, заманның тозғаны ма? Талдықорғанда жігіттердің жыныстық қызметін саудалаған жеңгетай ұсталды. Алматы облысы полиция департаментінің криминалдық басқармасына облыс орталығындағы монша кешендерінің бірінде ақшалай сияқыға интимді қызмет көрсету үшін жігіттерді ұсынатын әкімші бар деген хабар жетті. Жедел анықтау шаралары барысында ақпарат расталды. Айтайын десең аузың бармайтын, жігіттеуге сөз шығын болатын еркектердің төсек қызметін ұйымдастырушы 33 жастағы Талдықорған қаласының тұрғыны ұсталды. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 309-шы бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеу басталды. Күдікті әйелдің өз клиенттеріне тәнін саудалаған еркектердің телефон номерлерін бергені дәлелденді. Тергеу жалғасуда. Жедел іздестіру шаралары барысында Талдықорған қаласындағы моншалардың бірінде ақшалай сыйақыға клиенттерге интим үшін жігіттерді ұсынған 33 жастағы әкімші ұсталды. Әкімші және жезекші жігіттер дәл іс үстінде құрықталған. Бұл факт бойынша Қазақстан Республикасының Қылмыстық кодексінің 309-шы баптың бірінші бөлігі, яғни жезекшілікпен айналысуды ұйымдастыру және притонды ұстау дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Бүгінгі шығарылымның соңында Алматы облысының полициясы әлеуметтік желіде азаматтардың шағымдары мен өтініштерін қабылдау үшін арнайы парақша ашты. Полиция қызметкерлерінің көпшілігі қызметтерін абыроймен атқаратындығы белгілі. Көптеген тәртіп сақшылары мемлекеттік наградаларға лайықты ерліктер жасап жүргеніне куәміз. Бірақ өкінішке орай бір қарымайды шіріткен бір ғұмалақ сынды орган атына кір келтіретін, ісіне немқұрайды қарайтын тәртіп сақшылары да кездеседі. Осыған орай полиция басшылығы әлеуметтік желіде арнайы парақша ашуды жөн деп тапты. Уважаемые жители Алматинской области. Құрметті Алматы облысының тұрғындары, азаматтардың өтініштерін дер кезінде қабылдау және оны сапалы қарастыру полиция органы қызметінің басым бағыттарының бірі болып табылады. Алматы облысы полиция департаментінің Instagram әлеуметтік желісінде URD төменгі сызықша Алмобыл парақшасын ашты. Бұл жерге сіздер полиция қызметкерлері өтініштеріңізді қабылдамай қойғанда немесе іс материалдарын дұрыс жүргізбеген жағдайда арыздан аласыздар. Барлық шағымдар мен өтініштер қаралады. Кінәлі деп танылған қызметкерлер тәртіптік жауапкершілікке тартылады. Біз сіздердің сенімдеріңізді ақтаймыз. Осымен кезекті бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Өздеріңізді толғандырған мәселелер болса, экранда көрсетілген электрондық мекенжайға жолдауларыңызға болады. Басымыздың еркіндігі мен амандығын бағалайық. Ертең үлкен өкінішке әкеп соғатын әдет қылықтардан аулақ болайық ағайын.